Баршаңызға қайырлы күн. Дәл қазіргі таңда трендтегі ең хит торттарымыздың бірі бента тортының рецептісімен бөлісетін боламын. Сіздер де дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Ендеше бастайық. Ең әуелі таза құрғақ ыдысымызға осылай жұмыртқамызды салып, оның үстіне шамалы қантымызды салып, миксеріміздің көмегімен жақсылап ақ көбік болғанша осылай араластырып аламыз. Одан кейін қысқа толқынды пеште ерітілген майымызды және де айранымызды құйып, тағы да миксеріміздің көмегімен осылай біркелкі болғанша миксерлеп аламыз. Ендігі кезекте құрғақ заттарымызды араластырып аламыз. Ол үшін електен өткізілген ұнымыздың үстіне разрыхлитель және шамалы тұзымызды, содамызды және красителімізді салып, осылай қасығымыздың көмегімен біркелкі болғанша араластырып аламыз да, алдын ала дайындалған смесімізге осы құрғақ қоспамызды салып, миксеріміздің көмегімен осылай ақырындап миксерлей отырып қамыр дайындап аламыз. Ендігі кезекте формамызға пергамент бумагамызды салып, одан кейін дайындалған смесімізді осылай теп-тегіс етіп төсеп шығамыз. Одан кейін қызып тұрған пешімізде пісіріп аламыз. Енді тортты құрастыруға кірісейік. Осылай тортымыз жылжып кетпес үшін шамалы ғана кремімізді ыдысымызға жағып алып, оның үстіне коржымызды қойып, одан кейін кремімізді осылай кондитерский мешокқа салып, коржымызға жағып аламыз. Одан кейін екінші коржымызды қойып, дәл осы ретпен үшінші, төртінші корждарымызды қойып, араларына кремдерімізді жағып аламыз. Егер сіздерге менің каналым ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Мен сіздерді өз каналымда күтемін. Әрбір пікір мен үшін өте маңызды. Міне, осылай кремімізді жаға отырып, шпателіміздің көмегімен жағылған кремімізді бір тегіс етіп, осылай жағып аламыз. Жалпы осылай кез келген тортымызды осылай құрастырып жасап алғаннан кейін бір түнге тоңазытқышқа қалдырған маңызды. Себебі біздің креміміз корждарымызға сіңіп, корждарымыздың жұмсақ болуына өз әсерін тигізеді. Дәл осы ретпен ендігі кезекте тортымыздың сыртын қаптауға кірісеміз. Ол үшін енді қалған кремдерімізді осылай айналдыра отырып, кремдерімізді тортымыздың сыртына жағып шығамыз да, шпателіміздің көмегімен тегістеп дайындап аламыз. Міне, біздің тортымыздың сырты креммен қапталды. Ендігі кезекте қалған корждарымыздан тортымыздың сыртын қаптау үшін үгінді жасаймыз. Ол үшін осылай блендеріміздің ыдысына қалған корждарды салып, жақсылап майда болғанша блендерлеп аламыз. Міне, біздің тортымыздың сыртын қаптауға үгіндіміз дайын. Ендігі кезекте осылай кез келген банкамыздың крышкасын тортымыздың бетіне қойып, осылай үгінділермен тортымызды әсемдеп дайындап аламыз. Ең әуелі жоғарғы бетін, одан кейін төменгі бөлігін дәл осылай дайындап аламыз. Міне, біздің жұп-жұмсақ, кіп-кішкентай мини бента тортымыз дайын. Достар, сіздер де дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет, ал бізге ас болсын.